Жемқорлықпен жұрт болып күресу керек. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің жергілікті департаменті осылай деп отыр. Олардың бұл тұрғыда бірнеше жобасы бар. Осыдан бірнеше жыл бұрын жоғары оқу орындарында жемқорлық мәселесі өршіп тұрған болатын. Студенттер сабақ оқымай, ұстаздар ақша алып, бал қойып беретіні туралы қауесеттер ел арасында тараған. Ал бүгінгі ахуал біршама жақсарып қалыпты, бірақ студенттердің өзінен де бар, оқығысы келмейді деп ашынады мамандар. Бұл фактілер әлі күнге дейін бар, кездесіп тұрады. Бірақ мен енді бір нәрсені түсіндім, 50-де 50. Сіздің сөз кейбір мәселеңізбен келісем. Жаңағы әлі бұндай фактілер бар екен, бірақ кейбір кезде студенттердің өзі осы нәрсеге де алып барады. Себебі өздері сабаққа бармайды, немесе қиналғысы келмейді, жұмыс істейді, немесе жаңағы уақыты жоқ, басқа жақта сабаққа барғысы келмейді, сөйтеді де ақша беруге өздері ынталандырады. Әрі қарайғы сценарий одан қызығырақ, себебі студенттердің өзі ұстаздарға ақша беріп дәмелендіріп, соңында өзі 14-24 кол орталығына хабарласады екен. Бірақ пара берген де алған да қылмыскер екен естен шығармау керек. Жемқорлықты жою өзімізден басталады. Басында ақша беріп үйретіп қояды, кейін бір күні келген кезде мұғаліммен ұрысып қалған кезде олар алады да 14-24-ке хабарласады. Менен ақша сұрап жатыр деп. Мен ойлаймын, бұл мүлдем дұрыс емес нәрсе. Бірінші кезекте адамның өзінде иммунитет болу керек. Бермеймін, оқимын деген. Оқитын бала, ол қатты қиналмаса да, сол жаңағы алатын стипендиясын алып, оқуын алады. Сондықтан да бұл жерде 50-де 50, мен толығымен жаңағы барлығына қызметкерлер кінәлі деп те айта алмаймын, себебі студенттердің өзі соған алып баратын жағдайлар болып жатыр. Сондықтан да бұл бойынша жұмысты жандандыратын боламыз. Енді бұрынғыға қарағанда, мен сізге айтайын, соңғы 3 жылдағы 14-24 кол орталығын салыстырып қарайтын болсақ, именно білім сала, осы жоғары оқу орындарында және колледждерге қатысты бізде қоңыраулар азайды. Университеттерде қазір комплайенс қызметі жұмыс істеп тұр. Жемқорлық фактілерінің алдын алу, қызметтерді автоматтандыру, ішкі құжаттарды әзірлеу секілді функцияларды атқарады. Мүдделер қақтығысын болдырмау, құқықтық көмек көрсету, аудит жүргізу де осы қызметтің құзыретінде болып отыр. Лаура Сарман, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.